Нөмірі екінші дәріс. Тақырыбы. Клиент-сервер технологиясының қағидалары. Клиент-серверлік мәліметтер қорын басқару жүйелерінің модельдері. Жоспары. Бірінші клиент-сервер технологиясының қағидалары. Екінші клиент-серверлік мәліметтер қорын басқару жүйесінің модельдері. Оның төрт түрі бар. Бірінші түрі файлдық сервер моделі, екінші қашықтықтағы деректерге қол жеткізу моделі, үшінші мәліметтер қоры серверінің моделі, төртінші қосымша серверінің моделі. Клиент-сервер технологиясының қағидалары. Қазіргі кезде мәліметтерді бірлесе отырып қолдану қажеттілігі өсуде. Деректерді желілік және үлестірілген өңдеудің келесі негізгі ұғымдарын атап өтеміз. Деректерді үлестірілген өңдеу, желілік қол жеткізуі бар мәліметтер қоры, клиент-сервер архитектурасы, үлестірілген мәліметтер қоры. Бірнеше қолданушылардың бір машинада орналасқан бір мәліметтер қорына параллелді қол жеткізуі, орталықтандырылған мәліметтер қорына үлестірілген қол жеткізу тәртібімен сәйкес келеді және мұндай жүйе деректерді үлестірілген өңдеу жүйесі деп аталады. Егер мәліметтер қоры желіде орналасқан бірнеше компьютерге үлестірілсе, және де оған бірнеше қолданушылардың параллелді қол жеткізуі мүмкін болса, онда мұндай жүйе үлестірілген мәліметтер қоры жүйесі деп аталады. Желілік қол жеткізуі бар мәліметтер қоры жүйесі жергілікті есептеуіш желінің құрылғылары мен бағдарламалық жабдықтары негізіндегі мәліметтер қорының басқару жүйесінің желілік нұсқасы көмегімен тұрғызылады. Желі компьютерлерінің өзара әрекеттесу моделі клиент-сервер архитектурасының атауын алды. Бұл архитектура құраушыларының әрқайсының өз рөлі бар. Сервер жүйенің ақпараттық қорларына ие және оларды басқарады. Клиенттің оларды қолдануға мүмкіндігі бар. Заманауи МКБ-сы үшін клиент-сервер архитектурасы іс жүзінде стандарт болады. Егер жобаланған ақпараттық жүйе клиент-сервер архитектурасына ие болса, онда оның шеңберінде жүзеге асатын қолданбалы бағдарламалар үлестірілген сипатқа ие болады. Яғни қызметтің бір бөлігі клиент бағдарламасында, ал басқасы сервер бағдарламасында орындалады. Клиент-сервер технологиясының негізгі қағидасы стандартты интерактивті қосымшаның функцияларын төрт топқа бөлу болып табылады. Деректерді енгізу және бейнелеу функциялары, пәндік облысқа тән сипат қолданбалы функциялар, ақпараттық қорларды сақтайтын және басқаратын іргелі функциялар, алғашқы үш топтағы функциялар арасында байланыстыру рөлін атқаратын қызметтік функциялар. Осы бөлінуге байланысты кез келген қосымша компоненттерден тұруы мүмкін. Бірінші кестеде қосымша компоненттер мен функциялары арасындағы байланыс көрсетілген. Екінші клиент-серверлік мәліметтер қорын басқару жүйелерінің модельдері. Клиент-сервер технологиясын орындаудағы өзгешелік төрт фактормен анықталады. Осы компоненттердің әрқайсысы бағдарламалық жабдықтың қандай түріне біріктірілгеніне, алғашқы үш топтың функцияларын жүзеге асыру үшін бағдарламалық жабдықтың қандай механизмі қолданылатынына, желіде компьютерлер арасында логикалық компоненттер қалай үлестіріледі, компоненттердің өзара байланыс үшін қандай механизмдер қолданылады. Клиент-сервер моделінде жүзеге асырылған төрт тәсілді атауға болады. Файлдық сервер моделі, қашықтықтағы деректерге қол жеткізу моделі, мәліметтер қоры сервері моделі, қосымша сервері моделі. Файлдық сервер моделі, FS моделі. Дербес компьютердің жергілікті желі үшін негізгісі. Fox Pro, Clipper, Paradox мәліметтер қорын басқару жүйесі негізінде ақпараттық жүйе әзірлеу үшін қолданылды. Технологиясы. Желінің басқа түйіндеріндегі файлдарды өңдеу және сақтау үшін
файл сервер бөлінеді. Ал басқа түйіндер үшін қосымша қызмет етеді. Олардың кодында қолданбалы мен ұсыну компоненттері біріктірілген. Қосымшадан сұраныс файлдық серверге бағытталады, ал қажетті деректер файлын компьютер клиентке жеткізеді. Барлық өңдеу компьютер клиентте орындалады. FS моделі көп қолданушы режимін қолдау бағытында дербес компьютер мүмкіндігін ұлғайту үшін негіз болды. Файлдық сервер моделінің жұмысы 2-1 суретте көрсетілген. Кемшіліктері: жоғарғы желілік трафик, файлдар жиынын табыстау, күрделі іс-әрекеттер жасау операцияларының шағын спектрі, деректерге қол жеткізу қауіпсіздігіне сай құралдардың болмауы. Қашықтықтағы деректерге қол жеткізу моделі. RDA моделі. Қолданбалы мен ұсыну компоненттері кодтары біріктірілген және клиент компьютерінде орындалады. Ал аппараттық қорларға қол жеткізу. SQL сұраныс тілі операторларымен қамтамасыз етіледі. Қашықтықтағы деректерге қол жеткізу моделінің жұмысы 2-ші суретте көрсетілген. Технологиясы: клиенттік сұраныс серверге бағытталады. Онда мәліметтер қоры басқару жүйесінің ядросы сұранысты өңдейді және нәтижені клиентке қайтарады. МКБЖ ядросы пассивті рөл атқарады, себебі қозғалысты бастаушы клиент компьютеріндегі бағдарлама болады. Құндылығы: желі жүктемесі азаяды, себебі желімен SQL тілі сұранысы беріледі. Стандарт ретінде клиент пен сервердің қатынасын қолданатын SQL тілі түріндегі клиент-сервер интерфейсі сәйкестендірілген. Кемшіліктері: табиғаты бойынша әртүрлі қызметтерді бір бағдарламада қоса атқарудан қосымшаны қанағаттандыратындай әкімшілік ету мүмкін еместігі. Мәліметтер қоры серверінің моделі. DBS моделі. Informix, Oracle, Ingress реляцияланған МКЖ-да өткізілген. Модель негізі SQL сервердің бағдарламалау құралы сақталынатын процедуралар механизмі болады. Процедуралар мәліметтер қоры сөздігінде сақталады. Бірнеше клиенттер арасында бөлінеді және SQL сервер қызметі істейтін компьютерде орындалады. Технологиясы: ұсыну компоненті клиент компьютерінде, ал қолданбалы компонент пен МКБЖ ядросы мәліметтер қоры сервері компьютерінде орындалады. Процедуралар: SQL сервердегі мәліметтер қоры сөздігінде сақталады және SQL серверінің бағдарламалау құралы болады. Процедуралар бірнеше клиенттер арасында бөлінеді және SQL сервер қызмет істейтін компьютерде орындалады. Бұл 2-3 суретте көрсетілген. Сақталынатын процедуралар жасалынатын тіл әрбір МКБЖ үшін бірегей және SQL тілінің процедуралық кеңеймесі болады. DBS моделінде ұсыну компоненті клиент компьютерінде орындалады. Осы уақытта қолданбалы компонент сақталынатын процедуралар жиыны сияқты жасалған және мәліметтер қоры сервер компьютерінде қызмет жасайды және де онда қорларға қол жеткізу компоненті, яғни МКБЖ ядросы болады. Құндылығы: қолданбалы қызметтерді орталықтандырылған әкімшілік ету мүмкіндігі, трафикті төмендету, себебі желі арқылы SQL сұраныстар орнына сақталынатын процедуралар шақырылымдары жіберіледі. Бірнеше қосымшалар арасында процедураларды бөлу мүмкіндігі, процедура орындалуының бір рет құрылған жоспарын қолдану арқасында компьютер қорларын үнемдеу. Кемшіліктері: сақталынатын процедураларды жазу үшін қолданылатын тілдік құралдардың шектеулілігі. SQL процедуралық кеңеймесі жоғары деңгейлі бағдарламалау тілдерінің функционалдық мүмкіншіліктерімен ешқандай салыстыруға болмайды және оның қолдану аясы нақты МКБЖ-мен шектелген. Тәжірибеде көбінесе көп қолданушы ақпараттық жүйесін құру үшін
RDA мен DBS модельдерінің жүйелі жинақталуы қолданылады. Мәліметтер қорының бүтінділігін қолдау және кейбір қарапайым қолданбалы қызметтер сақтауды процедураларымен қуатталады. Ал тым күрделі қызметтер клиент компьютерінде орындалатын қолданбалы бағдарламаларда жүзеге асады. Қосымша серверінің моделі. Бұл модель функция бөлінің үш буынды сұлбасында жүзеге асырылған. Онда қолданбалы компонент оқшауланған қосымша элементті тәрізді көрсетілген және қолданбалы қызметті орындайтын процестер тобы сияқты жүзеге асады және қосымша сервер деп аталады. Технологиясы. Бұл модельде қосымша компоненті үш орындаушы арасында бөлінеді. Клиент компьютерінде қолданушымен болатын интерфейске жауап беретін процесс орындалады. Бұл процесс қолданбалы компонентке қызметті орындауға жүгініп қосымша клиентінің ролін атқарады. Қосымша сервері бизнес логиканың ерекше жалпы ережелерін сақтайды және қолданады. Деректері бар каталогтерді қолдайды. Хабарлама алмасуын қамтамасыз етеді. Мәліметтер қоры сервері мәліметтер қорын жүргізу мен құру қызметтерін қамтамасыз етеді. Мәліметтер қоры бүтіндігін қолдайды және МКБ-ның басқа қызметтерін орындайды. Құндылығы. Бұл модель екі буынды модельге қарағанда жоғары икемділікке ие. Бұл модельде клиенттің бизнес логикасының көп бөлігі нақты МКБ-де орындалған. Кіріктірілген SQL мүмкіндіктерінен оқшауланған және стандартты бағдарламалау тілдерінде орындалуы мүмкін. Бұл жүйенің төзімділігі мен ауқымдылығын арттырады. AS модел транзакция мониторларын құруға арналған тұғырнама болады. Әсіресе компоненттер OLAP қосымшасы облысында жататын мәліметтер қорына күрделі аналитикалық есептеулер орындалған жағдайларда қосымша сервері моделінің артықшылығы білінеді. Қосымша серверінің моделінің жүзеге асырылуы 2-4 суретте көрсетілген. Қорытындысында бұл дәрісте деректерді желілік және үлестірілген өңдеудің негізгі ұғымдары атап өтілді және клиент-сервер технологиясының негізгі қағидасының топтары айтылды. Клиент-сервер технологиясын орындаудағы өзгешелік 4 фактормен анықталатыны және клиент-сервер моделінде жүзеге асылған 4 тәсілді атауға болатыны баяндалды. Дәріс соңында бақылау сұрақтары көрсетілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.